Все, суши, анау мынау бәрін алып келіп қойдым. Қазір Нубик шақыру керек. Кәдімгі бір тамақтанып болсақ, бір базарға барып келіп бүгін дейтін, ә? Нубик не істеп жатыр екен? Қазір сразу жүгіріп барып айтып келейін, шақырып келейін. Ол да бірдеңе суши дегендерді бір жек көрсін кәдімгі дейтін, қандай екенін сезінсін деген сияқты. Ой, не дейді? Ой, Нубик, Нубик, ей! Шықсайшы, ей, Нубик! Ей, нуб! Ей, нуб, шықсай! Шықсай, не жылап жатсың? Не музыка айтып жатсың сен? Шырақламай деп не музыка айтып? Шықсай, жүр кет, мен суши дегендер алып келейін. Қойшы, кетші. Ойбай, ей, ей! Не обижай! Бүгін мен өмірден түңіліп кеткенмін, бар құры. Е, сен өмірден сен түңілсеңші, сен ең жақсы көретін сушиіңді білесің бе? Сен дейтін, соны алып келдім, жүр кет. Жеп алсайшы сен, саған алып келдім. Иә, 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 кәдімгі. Суши қыздан артық емес конкретно кет. Ой, не дейді? Қыздан артық. А, анау оны ара жүр. Көтін шағып аласың ба? Айтса. Е, болмаса. Маған не? Үйлену керек еді айтпақшы. Қуамашы, кішкентайсың ғой, жүр, қаяқтан үйленгенді қуасың ба әлі? Е, ой беремін ғой міне. Е, басыңа проблема жетпей ме? Жүр дұрыстап, жүр. А, кстати, сен мыналарды көрдің бе? Мыналарды? Киімдерді? Е, тиіспе, е, тиіспе дедім, қой орнына. Ей, кой, кой, шеш ананы. Тупой, шеш деймін, кел, шешерім, шешерім, кел, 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 кел. Е, тупой, не болды? Шешсе ананы. Не істеп жатсың? Ойбай анау. Давай, кел, давай. А, все, давай, қой орнына, қой орнына, қой орнына. Все, жүр, кел, тамақты, суши дегендерді жеп ал, сен дейтін. Вот, жеп ал. Е, суши келді ма не? Ана жерде, ана жерде пицца бар, жеген келсе оны да жеп ал. А, кстати, ну, білесің ғой, мен сені бостан бос шақырған жоқпын, конечно, суши алып келіп. Білем ғой, мен емес, ақша керек. Ойнап айтамын, бері кел, бері кел, бері кел, бері кел. Ну, енді саған тамақтар, сен жақсы көретін заттарыңды алып келдім, енді сен маған уәде бергендей, сен менің үйіме қарап тұрасың, иә? Мен бе? Иә, сен айттың ғой кеше, алып келіп бер, мен қараймын сенің үйіңе деп, айттың ғой кеше. Қашан айттым ғой, қумай. Ей, кеше айттың ғой, қуасың ба? Мен дейтін, жүр, жүр, саған сосын жей берсін, мен кеткен соң. Кезде айтқан шығармын мен саған. Е, ешқандай пышағанды білмеймін. Ана жақта пілдер жүр ғой, көріп тұрсың ба? Соларды қазір мен зоопарктың басшысына айтып қайтуым керек, яғни айтпасам олар ол жерде өліп кетуі мүмкін да. Сол үшін лучше біз оның зоопаркқа ескертіп қайту керек, яғни оларды алып кету керек, иә. Оған біз дейтін енді басшылығына баруымыз керек, в общем. Жүр, кстати, мен сендерге нені қорғау керектігін айта кетейін. Мына киімдер. Е, көлік кәне, кстати? Көлігін сындырып тастадым кеше түнде мен. А? Сөйле, ұнамай қалды маған. Ешак бас. Мақұл. Короче дейтін, яғни мына жерде көріп тұрсың ба мынау, мына киімдерді? Не істеп тұрсың ол жерде? Қалайсыңдар, достар? Е, анаға сен әлі не үшін тіркелмейсің, а? Ё-моё, қалай тіркелмейсің? Давайте, достар, астында подписаться деген қып-қызыл шәйси сияқты қызыл кнопка бар, соны бас сүйсей болды ғой. Басқа не істейсің? Попкорнды отыра бермейсің ба? Давайте, достар, тіркеліп кетейік. Ал мен кеттім. Жаба аузыңды. А, жаба ауыз деген несі? Короче, тыңда. Мынау киімдерді көріп тұрсың ба? Осы киімдерді. Қане? Вот, мынау алмаз. Ей, тиіспе, тиіспе, тиіспе. Ну, аяқ жүреме. Е, қой орнына, қуасың ба? Үйден полиция звондаймын, полиция звондаймын қазір. Дәл осы тұрғанда полиция звондаймын. Е, ойнамай да. Қой орнына, қуасың ба алмаздардың? Жамалған жоқпын ішіне. Қолыңда тұр ғой, қолыңда тұр, көріп тұрмын ғой, қолыңда тұр ғой сен. Е, вот, болды сала. Вот, мынау алмазный киімдер тұр, көріп тұрған шығарсың, ә, өзің дейді. Давай, шеш ананы, шеш бұл. Все, красавчик. Короче, вот, ана... Мен не істеуім керек сонда? Короче, сен бұларды қорғауың керек қой, и все, түсіндің ба? Мен қазір басшылыққа барып, оларға ескертіп қайтайын, алып кетіңдер, там, пілдеріңдер деген сияқты. Сен ана тамақтарыңды жеп, жай қарап отырсаң болды, басқа ештеңе жоқ. Я, бұлар білесің, ну, бұлар ең қымбат тұрады Майнкрафтта, білесің ғой, Майнкрафтта ең қымбат киімдер, иә. Иә. Сол үшін сол, мақұл, онда давай, ну, давай, ну, мен дейтін кеттім, қош бол, иә. Тастамас мені. Е, тастамас. Е, қумашы, ну, короче, давай, сау бол, мен сосын келем ғой, давай, мен. Татылсай, татылсай, татылсай. Ау. Бір анда тұр, бір анда. Е, кете қуасың ба? Давай, ну, қарасай, дұрыстап қарайсың, иә? Давай, сау бол. Давай. Иә. Мен басшылыққа барып кетейін, давай. Ораман. Е, е, мынау дейтін, е, дәмді ғой, е, мынау. Е, қаншаға сатылған екен мынаның бәріне. Хе-хе. Шынымен кетіп қалды ма? Үйін тастап маған. Өй, мынаның қалай гиталасы бар мына жақта. Ойбай, өзінше сындырып тастайын ба? Е-мое. Өзі жмот киімдерін өзінше не қылады ғой? Ишак болса, аузынан бүйтіп қойып, бүйтіп қойып ұрсам ғой, е-мое. Нормально. Так, не мынау не? Ой. Хе-хе. Хе. Мә, анау сонда қымбат киімдер деді ма не сонда маған? Так. Так, бірінші тамақты іліп алайыншы, үйге барып жейтін. Е, тамақ как раз маған алып келген екен. Так, сусиін іліп алайын. Все. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Бір үштігін ғана алсам болды ғой, е? Байқамай қалатын шығар. Или алайын ба? Е, мынауына жараса ма екен мынау маған? Е, красавчик, е! О, ойбай, не істеп жатырмын мен? Так, красавчик, е, мә. Ойбай, басым кимей ақ қояйын. Или мынау жараса ма екен маған? Хе-хе-хе. Киімдер бір немене бәле, қаяқтан келген дешевый киімдер, е-мое, не мынау? Не мынау енді? Ой. Е-мое, тикток түсірсем бе екен осымен? Бүйтіп қойып, бүйтіп қойып. Ай, шақалай. Ай, деп. Все. Е, ала берейінші осының бәрін, маған не істеп дейсің, Так, дай, алмаздарынан. Тек-тек алып жіберейін, көп алмай ақ қояйын. 5 стак алмаз, мен баймын, е, мен баймын, е, қыздарға бармаймын ба, е? Қыздарға бару керек маған. Так, тағы не бар мына жақта? Өзінше кухнясын салмапты әлі. Ишак болса, басын жарып қолыңа беретін адам ғой. Так, так, ала берейінші, в общем. Ештеңе демейді ғой. Үйге апарып тастайын. Так. Шынымен ешкім жоқ қой, да? Ешкім жоқ. Хей-хей! Ла-ла-ла! Мен баймын, е, қыздар, келіңдер маған, ё шеше, көттеріңді айлама. Так, кеттік, үйге апарып тастайын. Ештеңе демейтін шығар, байқамай қалады. Хе-хе-хе. Так, хоп. Хоп. Мына жерге қойып тастайын, хоп. Қай жерге тығып тастасам болады екен, сундугін де алып кетейін ба? Е, жарайды, керек емес. Өзім де тіла берсін. Хе-хе-хе. Мына пілдерді абап тастау керек еді, натуре бар ғой, че за кәдімгідей дейтін немене, о, үйге келіп нуб дейтін бәрін қарап қойған сияқты үйде дейтін, ә? О, бар, о, көлікті алып келгенім жақсы болды, мынаны орнына қойып қояйын көлікті. Все, тоқтаймыз, все, түсеміз. Ой, нуб, нуб! Чего? Менің заттарым қайда? Ей, ей, чего? Нубик! Қайда нуб дейтін? Чего? Мен алмаздарым қайда? Осыншама әрең жинап едім мына алмаздардың барлығын. Е, қанша мен сағаттарым, күндерім кетті осы Майнкрафтқа дейтін, задрот етіп осы Майнкрафтта. Ей, нубик! Мынау дейтін, қаяққа кетіп қалған ау дейтін. Блин, қазір үйіне барып оны дейтін бар, қазір бұрышын шығарамын оны дейтін. Ёптігідік, біреудің затын ұрлаған дейтін, чё за фигня? Ұйықтап жатыр ма? О, саған дейін шықты ғой, дауыс дейтін кәдімгі. Ей, нубик, ей, ей, сен дейтін мықты, ей, какой Гүлжанат, тұр, Ойбай. Ей, жөнсің ба, е, шошыттың ғой. Е, ма, чё за қане алмаздар? Қандай алмаздар? Кәдімгі жүр, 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 бол, бол, жүр кеттік. Кән менің, менің алмаз, алмаз киіммен, менің железный киім, еще менің дофига алмаздарым бар, білесің бе? Қайда кетті оның бәрі дейтін? Білмейсің, қалай сен білмейсің, мен сені тастап кеттім ғой орныңа. Мен саған айтқанның бәрін алып келдім, қара, суши деп, пицца да не? Е, мен де адаммын ғой, мен де шаршаймын ғой, мен охранник болып просто 15 ақ минут қой, ойлайсың, 15 ақ минут осы жаққа ұйықтап. Сонда 15 ақ минут, нуб, е, нуб, мен саған Саған. Ай, нубик, мен саған, давай мен саған, білмеймін қалай тауып берді, сен давай шахтаққа, қолыңдағы не анау? Не анау қолыңдағы? Ой, мынау, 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 дейсің бе? Жо, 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 кән, кән, көрсет деймін, бол. Бол, көрсет. Е, шынымен, шынымен, мынау деймін. Сен дейтін қазір бар ғой, мен полицияны шақырмасам, сен дейтін. Мен алмадым, шынымен, ей. Кім алды онда? 15 ақ минут ұйықтап қалдым мен дейтін. 15 ақ минут ұйықтап қалдым, кім алып кетті? 15 ақ минуттың ішінде Сен қалай сонда? Мен білем кім алғанын, көрсетейін ба саған? Давай, кәні, мен кім по идее бағана ше камера қойып қойған болатын мен. Аха, аха. Камера қойып короче. Ой, жаным. Көрсетемін. Кәні, кім алды? Е. Давай, көрсетші кәні. Мынау ғой. Мынау? Иә, иә, Е, мынау. как, сен мен тупой тұрсың ба? Қазір қолына алмаз көрдім, давай. Давай, давай, бүкіл инвентарыңдарын көрсетші. Деймін, мынау деймін. Давай, бүкіл инвентарыңдарын көрсет, мен көремін. Сосын, давай, сенемін саған. Давай, көрсет бәрін, давай. Өз, давай, давай, давай. Бол деймін. Шынымен көрсетейін. Иә, шынымен бол. Просто памперсім үстінде де Ой. бірдеңе бар да, е. Бәрібір памперсің бар ма, нең бар, давай, көрсет бәрін шығар, Просто шығар, давай. дөңгелек тауып отыр, құрай, исаксың ба? Сен дейді, ой, сені қуып жіберейін ба, мен сен дейді, кәдімгі өзің жауып бара жатсың ғой, Нубике, сен дейтін. Давай, Е, көрсетейін. сен. Так, мен Не сен? Эди, Не? мен бүгін сенің үйіңде еще охранник болып, еще сенің үйіңнен жұмыстан ақша тауып алдым, в общем. Ақша, кәдімгі шаш, берші ал. Тауыпсың ғой Міне ақша. бір ақ штук. Бір ақ штук, ана қолыңдағы не сонда? Давай, әкел, Нубик, сен менен прикол ұстамай ақ қой. Давай. Қай қолында? Тыңда. Ай, қай қолымда дейді ғой, ёптік. Сен давай менің өзімнің алмаздарымды бер, мен саған тиіспеймін, давай бер. Әйтпесе арты жаман болады мынау дейтін. На тұр айтайын, давай бер барлығын. Бол деймін тез. Барлығын өзі үш ақ штук, шын мен айтам. Какой үш ақ штук? Басты ауыртпашы, бол, Нубик, берсең бер, давай қазір мен дейтін. На тұр қолымда. Қазір күте тұр, күте тұр, көреміз, көреміз, көреміз. Қазір ұрламадың да, давай, давай, давай. Болды, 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 Қазір, қазір, қазір. Не болды? болды. Шейді, шейді, жүрсей, жүрсей. Қайға? Саған барлық шындықты айтам. Не шындық айтасың? Жауап маған қазір айт шындықты. Жоқ, қала, ей, бала түш кішкене. Так. На, на, на. Иә, иә, әрине ұрламағансың сен, иә, Нубик? Все. Ва. Нубик, не ұрла не, ана түппен шыққан жоқсың ба? Жаным, Назила. Болды, кешірді ме бұл? Жыламашы, болды, қойшы, болды. Кеттік базарға барып келейік, бірдеңе алып қайтайықшы. Мынандай. Ұрламаса, бір зат ұрлауға болмайды бұл. Күніне давай, кеттік, отыр көлікке, кеттік, жүр. Кешір, кешіресің ғой, Иә, кешіремін мен дейтін. Давай, отыр, кеттік. Ана машинаң айтып едім ауыстыр деп, немене бар? Нең бар, ауыстырамыз ғой. Жапшы аузын, жансың ба? Отыр көлік, полный тыныш отыр. Все, кеттік. Қазір полицияға барып, сені түрмеге қаматамын. Кеттік.